Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен Әзеке. Достар, бүгін бізде челлендж. Вау. Бірінші челлендж мен. Бұл қандай челлендж десеңіздер, деп кетіп қалсаң, иә. Короче, достар, бұл бізде челлендж. Бірінші тапқан екі қарумен топ-1 ала аламыз ба? Және мен картаны ашып, клокторға секіруді жөн көрдім. Және достар, лайк басып отырайық, комментария жазып отырайық. Мен осы жерден достарға стопқа қойып, мен топ-1 ала аламын ба, немесе ала алмаймын ба, соны жазып кетіңіздер. Қазір ғана топ. Мен клокторға секірдім, мен артымнан біреу келе жатыр. И мен бірге бір атсам ба деген едім. Және тағы артыма қарайын, қарасам, ол уже менен қорқып қашып кетті, достар. Көрдіңіздер ме? Қорқып қашып кетті ғой менен. Және мен бірінші қаруым қандай болады екен? Ол АК-47 калаш. Блин, екінші қаруым қандай болады екен? Мынау обрез нормально. Блин, мынау дробашка ұқсап кетті ғой. М14, достар, М14 екінші қаруым. Жынды қару болды ғой, достар, жынды қару болды ғой. Және мен лутать етіп келейін. Достар, мен мұны лутать етіп келдім. Әлі жүр мынау екі оружие. Мен екеуі де дальний ойландаршы. Бірақ ближнийдан обрез жақсы болды. Если вообще М500 ба шыққанда, мә болатын еді. Мә. Мен отырмын жерде, отырмын, короче. И мен шығамды жүгіремін ғой. Энергиям тасып тұрған жерден қалай жүгіремін, қатты жүгіремін ғой. Мен читермін ғой, читер. И достар, топ-1 ала аламыз ба, көрейік. Мен көрдіңіздер ма, энергиям тасып тұр ғой, тасып. Мен бит, бит, бит қарадым, қарадым. И мен картаны ашып қарадым да. И починокқа негізі барайын ба деген едім, бірақ починок келесі зонаға кірмейтін сияқты. Кейін мен не қылдым? Кірмейтін сияқты. И мен ортаға қарай, дропқа қарай жүгірдім. Және мен жақтан екілік не тауып алдым. Сары. И ана жерден денджер болғаннан кейін, денджерден шығып, мына үйге кірейін ба дедім, бірақ қой адам бар ау дедім да дропқа қарай жүгіре бердім. Достар, мен келе жатырмын. Және ана жақтан, достар, көрдіңіздер ма, бір адам жүгіріп өтті. Мен қазір жерден от соқтап алайын. Және жанында жүр, уже қалай мынау читер ма, не білемін. Образдан жетпей қалып кетті. Оғым және ол маған М40-пен атып жатыр. Және, және, және өлтірейін. Бес прицел атамын. О, бес прицел ой тиіп жатыр. Ю, айырып тастадым, достар. Оның бір-ақ оқ тиді, бір-ақ ол М40-пен мен ұта алмай қалды ғой, мен М14-пен жағын айырып жібердім ғой, айырып. Так, мен нелерді жүрдім. Кейін мен кокторға барайын ба дедім, бірақ қойшы, ол жақтан жалығып кеттім. Оны лут, барлық лутты бітіру үшін ше. Кейін мынақа кіріп, не бар екенін көріп шығайын дедім. Дым жоқ, дым, дым. И кокторға қарай қарай бердім, қарай бердім. Адам бар сияқты көрінді. Және мен төбеге қарадым. Бұл жақта точно бар сияқты көрінді. Себебі бұл жақта көп адам жүреді. Мен бұл жерде көп атысқанмын. И және мен біреу атады, көрдіңіздер ма, достар? Мен бәрін біліп отырамын ғой адам. Ананы, достар, мен қазір атып атқан адамның төбесінен бір адам атып тұр. Мен міне жерден сол адам өлген несі шықты, мен бірақ ол емес шығар дедім да, оның стенкасын сындыруға көштім. Точно сол ма екен деп көрдім да, и мен до конца сындырдым. И мен оны өлгенін білдім. Кейін барып мен сразу төбеге қарадым да, и ол ана жерде жүргенін көрдім ағаштың артында. Кейін барып мына жаққа шықтым, мен оны ата алмай қалдым. Және тағы шықты ол қызыл. Так, ти, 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 отыз, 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 қырық, қырық. Және хедшот тиіп кеткен ғой, достар, ең соңғы оғым. Айбай. Және мен төбеге қарай шықтым, аларды лутать етіп келдім. Ал, лутать етуге бара жатырмын. Бәсе. И мен лутать еттім да, қайтып астыға түсіріп жіберді мені, білмеймін де. Кейін барып мен жүрдім осы жерде, ашық жерде жүрмін ғой, достар, ашық жерде жүрмін. Себебі менде 14 стенка болды, және мен біреуді атып, изи шмизи өлтіріп тастадым. Және мына жақтан да біреуді көрдім, ол бірақ стенкасын қолынан көрдім, және бірақ өлтіре алмадым. Және мына жақтан канавканың дауысын естідім да, сразу төбеге қараған едім, ол жүгіріп барады ғой, жүгіріп, достар, қараңыздар. Ол түсіп қалады, менде оқ бітіп қалады, және де мен уже тез-тез оқтап оны өлтірдім. Және мына жақтан ишак, мен АВМ-мен жаман атты ғой. 10 хпм қалды ғой, бый. Так, көрейік, қақтан атты ол, анау вышкада отқан сияқты, по идее. И мен бүйтіп қарай бердім, қарай бердім. Так, бағана асты жақта адамды көре алмай жатырмын, достар. Мына жақта, оппана, оппана, мына жақта бір крысалап келе жатыр ағаштың артынан. Және мен оны, ойбай, стенка сынып қалды ғой, ишак. Сынып қалған жоқ, уақыт өтіп қалды. И мен ана жерде стенканы көрдім, и мен ол жерде АВМ бар деп бар екенін білдім да. Ол маған атамайды деп ойладым, және мына жақта стенка уақыт бітіп қалды, ол, короче, оны өлтіре алмай қалдым. Бірақ оған граната лақтырамын, о да стенка жоқ сияқты, достар, себебі жын сияқты стенкасы жоқ сияқты келді. Және өл, өлді, достар, у! Гранатамен өлтіріп тастадық. И мен жерден шыға аламын ба, шыға алмаймын да деп ойладым. Кейін жерден шығып көрейін, о, шықтым. И мен ана төбедегі адамды қарай бастадым. Кейін мына жақта АВМ бар екенін білдім. Бүйтіп қарадым, бірақ оны. Және мен жанымда, достар, дауыс шығып жатыр міне. Опа, оп, оп, оп. Мына чё-то бот сияқты, чё-то. Төбеден де атып жатыр, достар, төбеден де атып жатыр. Жоқ, артынан атып жатыр екен екеуі де. Және де өлтірдім, достар. Мен тағы төбеден атып жатыр. Төбеден и жанынан атып жатыр. Міне. Көтек бас. Менде 3 ақ аптечка, достар, 2 ақ аптечка қалады. И 3 стенка қалды. Және мен мына келетін шығар деп ойладым да, мина қойып қойдым. И ол маған гранатты, о, гранат лақтырып жатыр, көтек, мен қашам деп ойладым да. И маған ойлаш, 100 хпмды жоқ қылып жіберді ғой. И оны аптечка қолданып алдым да, и ремонттайтын қолданып алдым. Кейін ол адамды күтіп тұрдым. Кейін оны мен, так, стенкасын сындырамау. Сын, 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 сын. О, сын, сын, сынды, өл, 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 ти, ти, ти. Блин. Ти, ти, ишак, ти. О, өлтірдім. У! Достар, менде бір-ақ стенка және бір-ақ аптечка қалды. Осымен мен топ аламын ба, достар? 7 килл. Бір жерде жүріп 7 килл өлтіріп тастадым. И біреу төбе жақта жүр. Оппана, мені атып жатыр. Чё-то аптечка негізі бекер қолдандым. Қой, қолдана берейін. Менде 0. Айбай, төбеде атып жатыр. Айбай. Достар, 154 ақ хпм қалды. Төбеден атып жатыр мені оны. О, жүз, ой, то есть 36 хп кетті. Оның бронясы төмен екен. 2-1 екен. Және оны чё-то атамайтын сияқтымын. И күтіп тұрдым, достар. Зона ортада екен. Ортада зона. И мына екеуі атысып жатыр, достар, қараңыздар. Граната лақтырып жатыр. Оның қазір стенкасы бұзылады, және мен оны атып, қолданып, оны өлтіріп кетемін. И ол, короче, зона басталды. Жындылар сияқты маған жүгіріп келе жатыр, қараңдар. Хедшот, достар. Почти АК-ны қолданған жоқпын. Бір оружиемен барлығын қиратып салдым. Достар, видео ұнаса лайк басайық, комментарий жазайық және каналға тіркелмесеңіздер, каналға тіркелейік. Міне бұл рейтинг. Даже міне 9 килл мен рейтинг.